Қуандық Шәкіржановтың бір бүйрегін Баян Алагөзова сатып алды. Су жаңа донор атты фильмнің сценарийі осындай. Туындыда күн көрісінен айырылып қаржыдан қысылған жалғызбасты әке мен бүйрегі жарамай қалған ауқатты әйелдің өмірі көрсетілген. Фильмнің авторлары бай мен кедейдің арасында өрбіген оқиға күлдіріп қана қоймай көрерменге ой салады дейді. Отандық комедия бүгіннен бастап еліміздің барлық кинотеатрларында көрсетіліп жатыр. Жарқын жас өспірім қызды тәрбиелеп отырған жалғыз басты әке, өмір бойы кәуап пісіріп, жансақтап келген ол күтпеген жерден қиындыққа тап болады. Қызы дәл мектеп бітіріп, оқуын жалғастырмақшы болғанда, бастығы жұмыстан шығарып жібереді. Енді амал нешік? Бұрынғы барлық денсаулық дейді ғой, денсаулықтың қаншалық бағалы екенін, әкелер қыздар үшін қандай жағдайға дейін баратынын, біреуінде бар, біреуінде жоқ заман, соның бәрі суреттерде көріңіздер. Қаржыдан қысылып, шарасыз күйде қалған әке бүйрегін сатуға бекінеді. Ал бұл ағза денсаулығы сыр берген кәсіпкер Раушанға шұғыл түрде қажет. Осылайша үш қайнаса сорпасы қосылмайтын екі түрлі адам ота сәтті өту үшін бір шаңырақ астында тұруға мәжбүр болады. Комедияда көрерменді күлкіге қарық қылады. Оқиғалар көп болғанымен өзіндік ойландырар тұстары да бар. Жасыратын несі бар? Бүгінгі таңға біздің елімізде әлеуметтік жағдай өте қиын. Ол сол себептен мысалы көп адам жағдайлары төмен адамдар өздерінің жаңа органдарын жалпы яғни бүйрегін сатылымға қойып жатыр. Біздің продюсер Дастан Қалдыбаев осы мәселені түпкі мәселені көтеріп біздің қоғамның мәселесі болды. Бұл күшік құда квартиранты комедиясы арқылы топ жарған Дастан медиа компаниясының екінші толық метражды фильмі. Туындының сценарийі бір жарым айда жазылып бір айға жетпей толықтай түсіріліп біткен. Бұл фильмнің халқа берері ол таза адамгершілік туралы. Адамгершілік туралы ең соңында ақша емес, махаббат емес. Ақша, махаббат дегеннің барлығы төмендеп қалады да, алдыңғы планға адамгершілік шығады. Бір үйде тұрған бай мен кедей тағы қандай оқиғаларды бастан өткереді. Отандық комедияны бүгіннен бастап барлық кинотеатрлардан көре аласыз. Нұрлеу Жылқышбай, Дидар Елеу, КТК, Алматы.